Автор Ирина Пронь, Санат Денсаулық Сақтау, Дереккөз, Қазақстан Республикасы Денсаулық Сақтау Министрінің блог-платформасы. Қайырлы күн, эндокринді ауруға шалдыққан және диспансерлік есепте тұрған тұлғаларға, қандағы глюкоза мөлшерін анықтау үшін тест жолақтары берілу керек. Әр науқас жылына 20 қорап алады. Неліктен учаскелік дәрігерлер айына бір қораптан артық жазып бере алмайтынын айтады. Құрметті Ирина, Денсаулық сақтау министрінің бұйрығына сәйкес, инсулинмен емделіп жатқан, қант диабетіне шалдыққан науқастарға жылына 1460 тест жолағы қарастырылған. Бұл 29 қорапқа тең. Демек, ай сайын 2 қораптан берілу керек. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жүйесінің мәліметтеріне сәйкес, сізге берілмеген қорап мамыр айында дәрігердің келесі қабылдауына барғаныңызда берілетін болады. Қосымша сауалдарыңыз болған жағдайда, Шығыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасына жүгіне аласыз. Как во всем мире, так и в Казахстане идет рост заболеваемости сахарным диабетом. Бүкіл әлемде қалай болса, Қазақстанда да қант диабетінің ауруы белең алып барады. Сондай-ақ бұл аурудан құлаң таза айыға болмайды. Онымен тек өмір сүріп үйрену қажет. Бұл аурудың екі типі бар. Олар бір-біріне мүлде ұқсамайды. Бірінші типтегі қант диабеті болғанда, ағзадағы барлық глюкозаны сіңіріп алатын инсулин гормоны мүлде өндірілмейді. Ал екінші тип болғанда, ағзада инсулин гормоны болады, бірақ оның жұмыс істеу қабілетін ашар. Сондықтан ағзада инсулин тапшылығы пайда болады. Оның белгілерін адам арықтай бастағаннан байқай аласыз. Қан құрамында қант мөлшері көбейеді. Оны зертханаға қан тапсырып анықтай аласыз. Мұндай науқастар жиі шөлдейді, тері аурулары дендей бастайды. Инсулина в организме.